Мына көне бұрау дегеніміз мына ең соңғы шек бізде ре, яғни бізде бірінші октаваның ресі, содан кейін малый октава дейді, до, жуан до, иә, екіншісі до, сосын малый октава, кіші октава дейді, соль, яғни до, соль квинта болады. Содан кейін төртінші шек до, бірінші октава, яғни до, соль, до, сосын ми, бірінші октава, соль, бірінші октава, ля, бірінші октава, до, екінші октава болады. Яғни орындаған кезде төртінші, бесінші саусақ тіреп ойнаймыз да, мына негізі үш саусақпен ғана орындаймыз, а мына до до қосарланады. Ортаңғы сольді сұқ саусақпен іліп аламыз. Көбіне до, ми, мына до, ми ойнап отырмын, мынау до, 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 ми, мынау до, соль, до, ля, до, соль, до, ми, до, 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 ре. Рені үшінші саусақпен орындаймыз, иә.